Гуля, 47 размер қақта, 47. Сатушы Шәріп көке. Мына жақтасыз ба? Айта бер, айта бер. Онда қоя беріңіз. Қоя бер. Ей, ей, кесе інім. Қоя беріңіз. Қоя беріңіз, онда голый жүрсің ғой, нәкәсі киім алсаң. Інім, мына жерде футболка киесің ғой. Енді анау әдемі тұрғанда да Суарестің қызы сияқты болып қаласың. Деп. Мынаны аласың ба? Қаншадан бұл? 12 мыңнан ғой. Ар жақта 11 мыңнан тұр ғой. Ар жақ өл десе өлесің бе, сорлы, нәкәс. Адам көркі шүберек, мынаны алсай, сүмелек. Мынандай барсетка аласың ғой, сразу байып кетесің ғой. Қалай? Ішіне өзіміз ақшасын салып береміз ғой. Алайын онда. Бізге не пайда ол? Інім, мыналар бар ғой, кәдімгі суға салсаң, батпай ма? Батады. Су болып қалады. Кезінде ше, інім, Ванганың өзі айтқан ғой, SM Collection'да ең мықты киімдер болады деген ғой. Аха, болғанда сен конкурсқа қатыссай бізге. 300 сыйлық iPhone 13 Pro ойнатып жатырық қой.